Сәлеметсіздерме, сіздермен Заңғар ағай, бүгінгі видеомызда 7 сынып алгебра тәжірибе видеосы 1-90, 1-ші нұсқа. Лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, комментария қалдырып достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер, және де өздеріңіз де видеоны соңына дейін қарап түсініп алуға тырысыңыздар, өйткені мына тапсырмалардың барлығын қазір жеке-жеке түсіндіретін боламын. 90-да өтілген тақырыптарды қайталау мақсатында да өте пайдалы, және де тәжірибе жақындаған кезде дайындық ретінде қарасаңыздар пайдалы болады деген ойдамын. Сонымен бастайық. Бірінші тапсырма: бір мүшенің коэффициенті мен дәрежесін анықтаңыз дейді. Берілген бір мүше бұл жерде 5, x-тің 5 дәрежесі және де y бөлінген 6. Жалпы коэффициент дегеніміз осы айнымалылардың алдында тұрған сан. Яғни бізде көріп тұрғандарыңыздай 5 қана емес, мынау 6-дан 5 болып табылады. Айнымалылардың алдында 6-дан 5-ті бөле жазып, x-тің 5 дәрежесі көбейту y деп айта аламыз. Демек коэффициенті 6-дан 5. Бізде 6-дан 5 деген екі жауап бар. Енді бір мүшенің дәрежесін қалай анықтайды? Бір мүшесінің дәрежесін анықтау үшін бізде мына айнымалылардың дәрежесін қосу керек. X-тің дәрежесі 5 болса, y-тің дәрежесі 1 болса, осы 5-ке 1-ді қосамыз да 6 болады. Демек мына жердегі С жауабы коэффициенті 6-дан 5, дәрежесі 6 болып табылады. Екінші тапсырма: егер үш бұрыштың қабырғалары көп мүше түрінде берілген болса, оның периметрін табыңыз. Жауабын стандарт түрде көп мүше түріне жазып, оның дәрежесін көрсетіңіз дейді. Яғни, мысалы, үш бұрыш берілсе, қандай да бір, бұны сіздерге салудың қажеті жоқ. Оның үш қабырғасы бар: А, Б, С. А қабырғасы 3х-y-тің квадраты деп берілген, Б қабырғасы 2х-тің квадраты y қосылған 7х-2y деп берілген. С қабырғасы 2xy-тің квадраты плюс 3x деп берілген. Демек, периметрін табу үшін осы үш қабырғасын бір-бірімен қосу керек. А, Б, С. Сәйкесінше П тең А қабырғасы бізде 3xy-тің квадраты қосылған Б қабырғасы 2x-тің квадраты y қосылған 7x-2y. Алтысы қабырғасы 2xy-тің квадраты плюс 3x болып табылады. Енді ұқсас мүшелерді біріктіруіміз керек. Ұқсас мүшелер дегеніміз жаңағы айнымалысы бірдейлерді айтамыз. Яғни, қарасаңыздар, xy квадрат және xy квадрат деген екеуі бар. Осы екеуін қосуымыз керек. 3-ке 2-ні қоссақ 5, текесінше 5xy квадрат болып жазылады. Келесі бізде 2x квадрат y деген бізде біреу ғана, соның өзін жазылып жазып қоямыз. 2x-тің квадраты y. Келесі кезекте бізде 7x және 3x бар. 7x-қа 3x-ті қосатын болсақ болады бізде 10x. Сосын кейін y-терден тек қана біреу минус 2y болып табылады. Сол минус 2y-ті жанына жазып қойсамыз. Мінекей. Болды. Енді жауабын стандарт түрдегі көп мүше түріне келтірдік. Стандарт мінекей, яғни ұқсас мүшелерін біріктіреміз және оның дәрежесін анықтауымыз керек. Көп мүшенің дәрежесін анықтау үшін құрамдағы бір мүшелердің дәрежесін ең көбі болып табылады. Яғни бір мүшенің дәрежесін табу үшін сол айнымалылардың дәрежелерін қосамыз ғой. Мысалы, мынаяқта 2-ге 1-ді қоссақ, бұл 3 дәреже болып тұр. 2-ге 1-ді қоссақ 3 дәреже, мына жерде 1 дәреже, 1 дәреже. Яғни ең үлкен 3, көп мүшенің дәрежесі 3 болып табылады. Үшінші тапсырма: көбейткішке жіктеңіз дейді. Берілген жазайық: 5x-тің квадраты қосылған 5ax қосылған 7a плюс 7x. Біз бірінші мына жердегі 5x квадрат 5ax екеуінен біз 5x-ті жақтың сыртына шығарамыз. Қалады бізде x қосылған a қалады. Ал мына жерде біз 7-ні жақтың сыртына шығаратын болсақ, сонда a қосылған x қалады. Мына жерде x плюс a, a плюс x екеуінің айырмашылығы жоқ. Осы жақшаны алдына шығаратын болсақ, ортақ көбейткіш ретінде 5x қосылған 7 қалады. Мінекей, осы бізде көбейткіштері жіктеу амалы болып табылады. Яғни бірінші ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Екі жақша бірдей болатын болса, соны бірінші жазып, сол жақшаның алдындағыларды көбейту ретінде жазып қоятын болсақ, көбейткіштері жіктеу болып табылады балалар. Келесі сұрақ қойдық. Төртінші тапсырма. Үйдегі жатын бөлмелердің көлемі 1200 метр куб дейді. Көлемі 1200 метр куб. Егер әрбір куб метрге 3,4 көбейтілген оның 9 дәрежесі бірлік шаң сәйкес келсе, үйдің барлық жатын бөлмелерінде қанша бірлік шаң болатынын анықтап жауабын стандарт түрге жазыңыз дейді. Яғни әрбір метр кубқа 3,4 көбейтілген оның 9 дәрежесі деген сөз, мына жердегі әрбір метр кубқа деген сөз. Демек, осы 1200-ді көбейтуіміз керек. 1200-ді көбейтеміз 3,4 көбейтілген оның 9 дәрежесі. Көбейтіп болғаннан кейін, осы жауабын стандарт түрге жазуымыз керек. Бірінші көбейтіп алайық, сосын стандарт түрге келтіреміз. Бірінші ыңғайлы болу үшін мына бір 0-ді 3,4-ке көбейту арқылы 34-ке айналдырам. Яғни 12 көбейтілген 34 болсын. Сосын кейін мына бір 0-ді мынаяққа 9 дәрежеге 1-ді қосып 10 дәрежеге жасып қоямын. 8-ші 12 мен 34-ті көбейтеміз. 12 көбейтілген 34 болады 408. Енді стандарт түрге жазылған сан ол а көбейтілген 10-ның n дәрежесі. Бұл жердегі а деген сан 1 мен 10-ның арасында болуы тиіс. Бізде 408 болып қалды. Сондықтан біз жалпы натурал сандағы үтір ең соңында жазылып тұрады. Соны біз 2 санға солға жылжытамыз. Яғни 4-тен кейін тұру керек. 4,08 болып. 2 санға солға жылжытқаннан кейін мына дәрежеге қосылу керек. 2 қосылады. Сонда 12 дәреже болады. 8-ші стандарт түрі 4,8 көбейтілген 10-ның 12 дәрежесі болып табылады балалар. Бесінші тапсырма. Есептеңіз дейді. Яғни 3-тен 1-дің минус 1 дәрежесі азайтылған, минус 7-ден 6-ның 0 дәрежесі қосылған, 2-ден 1-дің квадраты бөлінген 2. 3-ден 1-дің минус дәрежесі дегенде минусты плюске айналдырып, мына 3-ден 1-дің орнын ауыстырамыз, яғни 3 болады. Азайтылған. Кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Яғни мына жақшаның 0 дәрежесі ол 1-ге тең. Қосылған. 2-ден 1-дің квадраты деген жеке-жеке квадраттаймыз. 1-дің квадраты 1, 2-дің квадраты 4. Ал бөлу 2 дегеніміз. Бұны бөлшекке айналдыратын болсақ 1-ден 2 қой. Көбейту 2-ден 1 болып табылады. Сәйкесінше 3-ден 1-ді азайтатын болсақ 2 қосылған. 1-ге 1-ді көбейтсек 1, 4-ге 2-ні көбейтсек 8. 2 қосылған 8-ден 1-ді 2,8-ден 1 деп жазуымызға болады. Алтыншы тапсырма. Егер шаршының ауданы 16 есе үлкейсе, онда оның периметрі қаншаға үлкейеді дейді. Яғни ауданы S тең A квадрат басында болған дейік, енді осыны 16 есеге үлкейтейік. 16 есеге. 16x емес, 16 көбейту деген сөз ғой. Сонда бізде 16 A квадрат болды деген сөз. Яғни шаршының ауданын 16 есеге үлкейту үшін қабырғасы неше есеге үлкейгендігін табайық. Яғни S тең 16 дегеніміз бізде 4-тің квадраты болып табылады. 4-тің квадраты аның квадраты болғандықтан біз екеуін бір жақшаға алып жазамыз. Яғни 4аның квадраты дейміз. Байқап тұрғандарыңыздай, ауданы 16 есеге үлкейеді, егерде қабырғасын біз 4-ке үлкейтсек. Сонда жалпы S-тен A квадрат формасы арқылы бізде 4A квадрат болу керек. Мінекей. Енді шаршының ауданы 16 есе үлкейді, қабырғасы 4 есе үлкейді. Енді периметрін табайық. Бастапқыда периметрі мінекей бізде 4а болатын. Енді көрейік қанша есеге үлкейгендігін. 4а енді p тең 4 көбейтілген а емес, мына 4а-ны қоямыз. 4а. Сонда бізде болады 16а. Сонда басында 4а болған, кейін 16а болып кетті. Яғни 16а-ны 4а-ға бөлеміз. Қысқараттағаны а мен а 4 қалады. Есептіміз жауабы сонда 4 екен. 4 есе, яғни ауданы 16 есе үлкейді деген сөз, қабырғасы 4 есе үлкейді деген сөз. Ал қабырғасы 4 есе үлкейді деген сөз, периметрде 4 есе үлкейді деген сөз. Мінекей балалар, осылай орындалатын тапсырма. Видеомыз аяқталды. Лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Достарыңызға осы видеоны міндетті түрде жіберіңіздер. Олар да бастан аяқ ерінбей айналдырмай қарасын, өйткені қайталау мақсатында пайдалы болады деген ойдамын. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.